Қызылай қоғамының облыс тұрғындары үшін жасаған жақсылығы көп дейді қоғамның төрағасы Нұрлан Үдербай. Гуманитарлық көмектен бөлек әлеуметтік акциялар жиі ұйымдастырылады. Облыс бойынша 140 ерікті болса, оның дені мектеп оқушылары мен студенттер. Волонтерлікке 13 жастан бастап қабылданады. Бұлар бала ғой деп қарау дұрыс емес, олардың көмегі зор дейді облыстық қоғам төрағасы. Әсіресе түрлі жұқпалы дерттерден қорғану туралы халықты құлақтандыруда балалар көп еңбек сіңіріп жүр. Бұрын біздерде благотворительностьпен айналыстық, яғни айтқанда көмек беру. Себебі ол уақытта өзіңіз білесіз, 92-ші жылдар бәрі тұралап қалды. Пенсияға қарап қалды жастар. Жұмыс жоқ, завод жабылды. Қазір бізде онан бөлек біздер көбіне енді мына волонтерларды оқытып жатырмыз. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Қазір облыстық Қызылай қоғамы қаладағы өзге қайырымдылық ұйымдарымен қоян қолтық жұмыс істеп жатыр. Олардың арасында болашақ дәрігерлерден құрылған мейірім еріктілер клубы да бар. Мейірім еріктілер клубының мүшелері қазір облысқа белгілі болды деп айтсақ та болады. Себебі біздер көбіне сал ауруына шалдыққан азаматтарды қорғаудың қоғамдық бірлестігінің мүшелерімен жұмыс жасаймыз. Яғни олардың жыл ішінде қандай акциясы болса, сол акциясын біздер қалмаймыз. 1992 жылдан бері дамыған елдер Қазақстанға гуманитарлық көмек көрсетіп келеді. Ақшаға айналдырғанда 1 миллион 200 мың ақш долларына жетеді екен. Қол ұшын созуға ниет білдіргендер Швеция, Финляндия, Германия мемлекеттері. Соңғы уақытта Біріккен Араб Әмірліктері атымтай жомарттық танытуда. Ақпан Сұлтанмұрат, Сергей Калашников, Тәулік.